бисмиллахи рохманир раhхим алхамдулилляхи рoбби аламин уасалту сал мхаммдқұрметті тыңдарман қауым бүгін біз бүкіл мұсылман үмметіне арналған маңызды сабақтар атты кітабын оқуды жалғастырамыз әрі бірінші сабақ әл фатиха сүресі және кейбір қысқа сүрелер бірінші сабақ әл фатиха сүресін сондай ақ мүмкіндігінше басқа да әззилзәлә сүресінен әннәс сүресіне дейінгі қысқа сүрелерді үйретуден оларды дұрыс оқудан жаттаудан және мағынасын ұстазбен бірге үйренуден тұрады түсіндірме құранды жаттауда сәләфтардың жолына ілесу қажет ол күнделікті он аятты олардың мағынасы жайлы ойланып жаттаумен жүзеге асады бұған шейх ибн жазған құранның қысқаша тәпсірі жәрдем болады кейін аллаһтан құранға сәйкес амалдар жасауға көмек сұрау қажет білім талап етуші адам құран тәпсірін оқуды қай кітаптан бастағаны жөн авторы шейх абдурахман ибн Саади болған құран кәрімнің тәпсірінен бастағаны жөн неліктен біріншіден ғалымдардың кеңесіне еру үшін сондай ақ олардың оған ерекше нұсқағаны үшін екіншіден ол қысқа болғандықтан білімге жаңадан ұмтылатын адамдар үшін ыңғайлы үшіншіден өйткені оның мағынасы жеңіл әрі түсінікті төртіншіден өйткені ол Аллах қаласа құранға сәйкес амалдар жасауға көмектеседі бесіншіден өйткені бұл тәпсірдің авторы бір құдайшылық таухидке ерекше көңіл бөледі адамдар құранға қатысты үш топқа бөлінеді екеуі шектен шыққан әрі бірі орташыл бірінші топ оны әр дайым оқитын оны жаттайтын және мағынасы жайлы ой жүгіртіп Аллах тағаладан оған сәйкес амал жасауда көмек сұрайтындар міне осы адамдар салиқалы сәләфтар және соларға ергендер екінші топ оны оқып жаттайтындар алайда оның мағынасы жайлы ойланбайтындар және соған сәйкес амал жасамайтындар үшінші құранды тастап қойғандар бұл келесі нәрселерде көрініс табады біріншіден оны оқуды тастау оны жаттауды тастау оның мағыналары жайлы ойлануды тастау оған сәйкес амалдар жасауды тастау ол арқылы емделуді тастау аллах тағала былай деген пайғамбар раббым рас менің елім бұл құранды тастап қойды деді әл фурқан сүресі отызыншы аят аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам бір адам туралы былай деген оның ұрпағынан құранды оқитын алайда ол олардың тамақтарынан төмен түспейтін адамдар болады олар мұсылмандарды өлтіріп пұтқа табынушыларды қалдыратын болады олар исламнан садақтан атылып шыққан жебедей шығып кетеді егер мен оларды көретін болсам оларды ғат қауымы жойылғандай етіп жоятын боламын шейх абдурахман ибн наср құран тәпсірінен үзінді әл фатиха сүресі бұл сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың атымен бисмилла яғни аллаһтың атымен бастаймын бұл тіркеске араб тілі ережелеріне сәйкес лексикалық талдау жасағанда онда ұлы раббымыздың барлық көркем есімдері меңзеліп тұрғанын аңғаруға болады ал аллах осы есімдердің бірі болып табылады оның мағынасы раббы деп танылатын оған құлшылық етілетін әрі өзінің құдайлық кемелдік пен мінсіздік сипаттарына сәйкес құлшылыққа лайық жалғыз құдай ар рахманир рахим мейірімді және рахымды деген көркем есімдер оның яғни аллаһтың әрбір затты әрбір жаратылысты қамтитын ұлы мейіріміне нұсқайды аллаһтың рахымына толықтай оның пайғамбарлары мен елшілерінің жолын ұстанған аллаһтың тақуа құлдары ие болады ал қалған барлық жаратылыстар аллаһтың мейірімінің бір бөлігін ғана алады барлық ислам ғалымдары бір ауыздан аллаһқа және оның иләхи құдайлық сипаттарына иман келтірудің міндеттілігі туралы айтқанын білу қажет раббымыз ар рахман және Ар-Рахим, яғни ол өзінің қолдарында көрініс табатын мейірімділікке ие барлық нығметтер оның мейірімі мен рахымдылығының сансыз көп көріністерінің бірі болып табылады аллаһтың басқа есімдері туралы да осыны айтуға болады ол әр нәрсені білуші ол аса құдіретті яғни ол шексіз құдіретке ие және оның билігі барлық жаратылыстарды қамтидыирбб әл бүкіл мақтау әлемдердің раббысы аллахқа тән бұл аллах тағаланың кемел сипаттары мен оның мейірімі немесе әділдігімен жасалатын істері үшін айтылатын мақтау сөздері бүкіл мақтау оған ғана тән және ол ғана оған толығымен лайықты ол жалғыз өзі бүкіл әлемдерге билік етеді ал әлемдер дегенге аллахтың өзінен басқа бүкіл нәрсе кіреді ол ғаламды жаратты онда тіршілік етушілерді түгел күн көріспен қамтамасыз етті және оларға өте үлкен нығметтер берді әрі олар онсыз өмір сүре алмайды рахмани рахим аса мейірімді ерекше рахымды жаратылыстар сүйіншіленген барлық нығметтер ұлы раббымыздың сыйлары Аллах тағаланың раббылығы жалпы және жеке болып екіге бөлінеді жалпы раббылық оның жаратылыстарды жаратып оларға ризық түсіріп оларға тура жолды көрсетуінде соның арқасында олар дүниедегі өмір тіршіліктерін реттей алуында көрінеді жеке раббылық аллах тағаланың өз сүйікті құлдарын тақуалық рухында тәрбиелеп оларға иманға қол жеткізіп оны кемелдеуге көмектесуінде оларды тура жолдан адастырып алыстата алатын нәрселерден қорғауында көрініс табады бұл раббылықтың мәні аллах тағаланың өз құлдарына жақсылыққа апаратын барлық жолдарды жеңілдетіп оларды кес келген жамандықтан сақтауында пайғамбарлардың өз дұғаларында аллаһ тағаланы өздерінің раббысы деп атағаны да сондықтан болар бұл адамдардың ұмтылыстары да тек аллаһ тағаланың жеке раббылығымен байланысты болды бұл аятта аллах тағала өзін әлемдердің раббысы деп атап сол арқылы ол ғана жарататынын нығметтерді басқаратынын және беретінін баса айтты ал барлық жаратылыс керісінше оған мұқтаж және оған толығымен тәуелді мәликиямиди қиямет күнінің иесіне мәлик деп патшалық пен билікке ие және осыған байланысты бұйрық беруге және тыйым салуға марапаттау мен жазалауға ерікті және оған бағынғандарды басқаруға толық құзыреті бар патша ие аталады шынайы билік кімге тиесілі екені қиямет күні белгілі болады бұл адамдардың жасаған жақсылықтары мен жамандықтарының жазасын алатын күн сол күні аллаһтың жаратылыстары аллаһтың құдіретінің әділдігі мен даналығының кемелдігін айқын көреді олар бұрын иелік еткен барлық нәрселерін жоғалтады патшалар мен қол астындағылар құлдар мен азат адамдар бәрі де аллаһ тағаланың алдында тең болады оның ұлылығына мойынсұнып оның құдіретінің алдында өте кішірейген халде болады олар оның үкімін күтіп сауабын қалап жазасынан қорқатын болады сондықтан раббымыз өзін мәлики яғни сый әрі жаза берілетін күннің иесі патшасы деп атады алайда оның билігі бүкіл уақытқа Саған ғана құлшылық етеміз әрі сенен ғана жәрдем тілейміз араб тілінің грамматикалық ережелеріне сәйкес егер есімдік етістіктен бұрын келсе онда бұл іс әрекет басқа ешкімге емес тек аталған тұлғаға ғана қатысты болады сондықтан біз талқылап отырған аят мынадай мағынаға ие біз саған ғана құлшылық етеміз әрі басқа ешкімге құлшылық етпейміз сенен ғана көмек сұрап жалбарынамыз және басқа ешкімге көмек сұрап жалбарынбаймыз бұл аятта құлшылық көмек сұраудан бұрын аталып келген және мұндай сөз құрылымы жекенің жалпыға қосылуының мысалы болып табылады өйткені әлдебір нәрселер тізбектеп айтылғанда әдетте жалпы жекеден бұрын айтылады осымен қатар мұндай сөздер тізбегі Аллах тағаланың қақысының құлдарының қақыларынан жоғары екенін көрсетеді ғибадат бұл өзінің құрамына аллаһтың жақсы көретін және разы болған жүрекпен және дене мүшелерімен орындалатын барлық сөздер мен амалдарды қамтитын жалпы ұғым ал көмек сұрап жалбарыну бұл аллах тағалаға бағытталған әрі міндетті түрде орындалады деген сенімге негізделген жақсылық беру мен жамандықтан қорғау сұралатын өтініш мәңгілік бақытқа жетудің және барлық жамандықтан құтылудың дұрыс жолы аллах тағалаға ғибадат ету және одан көмек сұрап дұға ету бұдан бөлек құтылудың жолы жоқ сол себепті ғибадат тек аллахтың разылығы үшін және оның елшісінің саллаллаху алейхи ам өсеттеріне толық сәйкес орындалғанда ғана шынайы мағынаға ие болатынын білу өте маңызды болып табылады осы екі шарт орындалмай ешқандай ғибадат болмайды көмек сұрау құлшылық ғибадаттың бір түрі болғанымен бұл аятта аллах тағала оны бөлек атап өтті өйткені Аллахтың құлы кез келген рәсімді орындаған кезде раббысының көмегіне мұқтаж болады оның көмегінсіз адам ешқашан Аллахтың әмірлерін адал орындап күнәлардан аулақ бола алмайды ихдина сырапал мустаи бізді тура жолға сала көр бұл мынандай мағынаны білдіреді Ва Аллах бізге тура жолды көрсет бізді соған бағытта және соған ілесуде жәрдем бер бұл тура жол аллахқа апарып жәннатта аяқталады одан тек ақиқатты біліп өз амалдарында соны басшылыққа алғандар ғана өте алады сондай ақ бұл мынадай мағынаны да білдіреді бізді тура жолға салып бізді осы жолмен жүргізе көр біріншісі исламды қабылдап басқа діндердің барлығынан бас тартуды көздесе екіншісі дін заң ережелерін оқып үйреніп оларды іс жүзінде жүзеге асыруды білдіреді бұл дұға исламдағы ең пайдалы терең және жан жақты дұғалардың бірі болып табылады аллах тағала адамдарға әрбір намаздың рақағатында осы сөздермен дұға етуді міндеттейді Өткені әрбір адам Аллах тағаланың көмегіне өте мұқтаж Алейхим, алейхим, сен нығметке бөлігендердің жолына ашуға ұшырағандардың және адасқандардың жолына емес тура жол пайғамбарлардың шыншыл муминдердің шәһидтердің және аллах тағала жарылқаған салиқалы адамдардың жолы бұл шындықты көріп одан бет бұрғандары үшін оның ашуына ұшырағандардың жолы емес яхудилер мен соларға ұқсастар да дәл осыған ұшырады бұл христиандар және басқалар сияқты білімсіздік пен адасу салдарынан ақиқаттан бет бұрған адасқандардың жолы емес бұл сүре қысқа болса да өз құрамына құранның басқа ешбір сүресіне кездеспейтін нәрсені қамтиды ол таухидтың яғни бір құдайшылықтың үш құрамдас бөлігін көрсетеді жалғыз аллаһтың раббылығына деген сенім әлемдердің раббысына деген сөздерде қамтылған құлшылыққа тек Аллах тағала ғана лайық деген сенім Аллах есімнің өзі және саған ғана құлшылық етеміз сенен ғана жәрдем тілейміз деген сөздер келген ал құдайлық көркем есімдер мен кемел сипаттар тек Аллахқа ғана тән деген сенім бұл туралы жоғарда айтылғандай бүкіл мақтау Аллахқа тән деген сөздерден туындайды Бұл құдайшылықтың бұл құрамдас бөлігі аллаһ тағаланың өзін өзі сипаттаған және оны мұхаммад пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам сипаттаған барлық есімдері мен сипаттарына иман келтіруді білдіреді сонымен бірге құдайлық иләхи сипаттарды олардың шынайы мағынасын айыруға яғни олардың мағынасын теріске шығаруға және жаратылыстардың сипаттарына теңеуге де болмайды бұл сүреде мұхаммадтың саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарлық миссиясының ақиқат екендігіне де дәлел бар ол бізді тура жолмен жүргіз деген сөздерде қамтылған өйткені арасында да пайғамбарлық хабар елшілік болмағанда бұл мүмкін болмас еді қиямет күнінің иесіне деген сөздерде адамдардың амалдары үшін міндетті түрде сый сауап немесе жаза алатындығына нұсқау бар бұл жаза әділ болады өйткені дин сөзі әділ жаза дегенді білдіреді бұл сүре сондай ақ тағдырды теріске шығаратын қадарилер мен пенде барлық амалдарында Аллах тарапынан мәжбүрлі деп айтатын жәбәрилердің көзқарастарының қателігін көрсетеді өткені, онда адамдардың таңдау құқығы бар болуымен қоса барлық нәрсе Аллах тағаланың тағдырына сәйкес болатыны айтылған оның үстіне бұл сүре діндегі бидғаттар және адасушы ағымдардың барлық жақтастарының пікірлерін жоққа шығарады өйткені бізді тура жолмен жүргізе гөр деген сөздер мұсылмандарды ақиқатты білуге және өз істерінде соны басшылыққа алуға шақырады ал бөлік бидғат пен адасушылықтарды ұстанушыларға келсек олардың әр қайсысы тура жолден бет бұратыны сөзсіз сонымен бірге бұл сүреде аллаһ тағалаға шын ықыласпен қызмет етуге және одан ғана жәрдем сұрауға шақыру бар саған ғана құлшылық етеміз сенен ғана жәрдем тілейміз деген сөздердің мағынасы осы әр бүкіл мақтау әлемдердің раббысы аллах тағалаға тән келесі сабақта құрметті тыңдарман қауым біз аятал курсидің тәпсірін нақтылап үйренетін боламыз ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух